Сәлем достар, жұмыс адамдардың өмірі үшін қажет материалдық, рухани және басқа да құндылықтар жасауға бағытталған адам қызметі. Жұмыс ақша табу үшін баратын күнделікті жер. Адам жұмыс жасап ақша табу үшін жалқауланбай еңбек ету керек. Бірақ әлем қызыққа толы болған соң, жалқауларға арналған жұмыстың бар болуы да ғажап емес. Қабыл алыңыз, жалқауларға арналған жұмыстар. Видео ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бағдарламаушы. Бұл жұмыс кейбір біліктілікті талап етеді, бірақ сарапшылардың айтуынша, жұмыс қиын емес, жалақысы жоғары, әрі жұмысты үй киімімен ақ жасай беруге болады. Мысалы, Билл Гейтс Microsoft компаниясында күрделі тапсырмаларды орындау үшін жалқау бағдарламаушыларды жалдағысы келетінін айтқан. Себебі олар әрқашан оны іске асырудың ең оңай жолын іздейтін көрінеді. Кәсіби шетелдік. Егер сіз көрікті бет-әлпетке ие бола отырып, сұхбаттасуды жақсы көрсеңіз, тіпті ресми түрде маңызды адам болғыңыз келсе, онда сіз Қытайдағы кәсіби шетелдіктің лауазымына ие бола аласыз. Бұл елде шетелдік қонақтардың болуы әрбір жиында мәртебеге ие. Сондықтан бұл мамандыққа Қытайда сұраныс өте көп, және жалақысы да жоғары. Аптасына $1000 бастап $1600 дейін. Аса дарындылық және сыртқы келбеттің әдемі болуынан басқа, бұл жұмыс үшін ештеңе қажет емес. Студиядағы көрермен. Сіз әртүрлі телешоуларды көргенді ұнатасыз, бірақ жұмыс істегіңіз келмей ме? Онда сізге келесі мамандық ұнары сөзсіз. Қазіргі уақытта ТВ-шоуларды белсенді көрермендерге толтыру өте қиын. Сол үшін ірі телеарналардың көбі тиісті сыйақысы үшін қатты шапалақтап, қонақтарға сұрақ қойып, қызығушылықты көрсете алатын тұтастай бір топ адамдарды жалдауға дайын. Бұл жұмыс сізге ақшамен қатар жағымды эмоциялар және танымал тұлғалармен тікелей кездесу сыйлары сөзсіз. Қонақ үй төсегін сынаушы. Бұл мамандық емес, тікелей мағынасындағы тәтті ұйқы. Бұл кәсіп көбінесе қымбат қонақ үйлерде жұмыс істейді. Олардың басшылығы қонақтардың жақсы демалуына және қызметке қанағаттанатынына көз жеткізуді қалайды. Бірақ кейде мұндай сынақ агенттіктері, тур агенттіктерімен жұмыс жасайды. Сосын қонақ үйлерде жасырын түнді өткізеді. Кейін жұмыс берушілеріне олар қалай ұйықтағандарын хабарлайды. Сусындар дегустаторы. Егер әртүрлі сусындардың, мысалы шайдың керемет білгірі болсаңыз, олардың барлық сорттары мен тағам дайындау ерекшеліктерін жақсы меңгерген болсаңыз, онда сіз өзіңіздің әуесқойлығыңызға орай көбірек ақша табуға мүмкіндік аласыз. Рас, мұндай жұмысшылар тек шай ішіп қана қоймайды. Кәсіби дегустатор хош иістің барлық ләззатын, дәмін анықтап және әртүрлі сусынның құрамын түсінуі керек. Сусында шығаратын көптеген зауыттар өз қызметкерлерін осындай лауазымдарда оқытуға ерекше назар аударады. Бейне ойындарды сынаушы. Бейне ойын сынаушылары сағатына $10-дан $18 дейін, яғни жылына орташа есеппен $30,000 дейін жалақы алады екен. Олардың міндеті ойынның әлсіз тұстарын табу және барлық қателігі мен проблемаларын баяндау болып табылады. Ұйқыны зерттеу эксперименттерінің мүшесі. Бұл мамандық ұйықтап ақша табудың тағы бір жолы. Әртүрлі медициналық мекемелер үнемі ұйқыға байланысты зерттеулер жүргізеді және оларға қатысқысы келетін адамдарды іздейді. Әдетте әрбір эксперимент үшін белгілі жастағы адамдарды немесе белгілі бір өмір салтын жүргізетін адамдарды шақыратын көрінеді. Мұндай зерттеулердің қатысушылары тәулігіне орташа есеппен $1000 табады. Массовка актері. Әдетте театр университетінің көптеген талантты түлектері, режиссерлар оларға көңіл аудару үшін осы рөлге ұмтылады. Бірақ көбінесе мұндай рөлдер сомдауға қарапайым адамдарды жалдайды. Себебі олар кафеде тамақтанып, көшеде жүріп, қоғамдық орындарда бәрін қалыпты өмірдегідей жасайды. Осы адамдардың қалыпты өмірдегідей рөлдерінің аясында кинофильмнің негізгі оқиғалары дамиды. Массовка рөлін сомдаушылар түсіріліп жатқан киноға байланысты күніне $50-100 дейін табуы мүмкін.
Кеуіп жатқан бояуды бақылаушы. Таң қаларлық, бірақ әртүрлі бояулар мен лак бояғыш эмальдар өндіретін көптеген ірі компаниялар бояудың кебуін бақылаушы қызметкерлерге айтарлықтай ақша төлеуге дайын. Бұл мамандық күрделі табандылықты, барынша сабырлықты және қырағылықты талап етеді. Сырттай адамдарға сіздің қабырғаға қарап тұрғаныңыз көрінгенімен, сіз жай ғана бояудың кебу процесін қарап, сапасын анықтаумен оңай ақша табарыңыз сөзсіз. Иттерді серуендетуші маман. Бұл жұмыс белгілі физикалық жүктемелермен байланысты, бірақ тым ауыр емес. Иттердің бос емес иелері өздерінің үй жануарларын басқа біреудің жауапкершілігіне артқанды әдетке айландырған екен. Итпен серуендеп жүріп, сіз сағатына $50 дейін таба аласыз. Көп ақша табуыңыз жұмыс істейтін елге және үй жануарларының иелеріне байланысты екен. Жалқаулық – адам бойындағы жағымсыз сипат, жұмыс істегісі келмей еріну. Салғыртсыну сияқты адамға жаман сипат берер мінез. Жалқаулық сияқты мінездегі жағымсыз сипаттан арылу үшін адам күнделікті тіршілікте өз алдына мақсат міндет қойып, оны қалайда әрекет жасап жүзеге асыру керек деген талап қойып отыруы қажет. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам жалқаулықтан Аллаға сыйынып, «Я Раббым, мені жалқаулықтан сақта» деп дұға еткен. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деп айтқан ұлы ата-бабаларымыз да жалқаулықтан барынша тыйған. Сол үшін оңайға қарай жүгіріп, жалқау болып жаман көрінгенше, барынша еңбектеніп жалқауланбай, Алланың сүйікті құлы болуды баршамызға нәсіп етсін. Видео ұнаса лайк басып арнаға жазылыңыздар және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Q-Life арнасы.